Ол екінші дүниежүзілік соғыстың қызып тұрған кезінде өмірге келген жан. Соғыстағы жеңіске балалық шағын айырбастағандардың бірі. Жүректе жатқан кезінде ауылдастары өлдіге санап, көр қазып, көмбек болғанда қайта тірілген жан. Бағдарламаның бүгінгі кейіпкері қазақ әдебиетінің классик жазушысы Дулат Исабеков. Сәлеметсіз бе, аға? Қалыңыз қалай? Sen sağlığınız kalay. Jon yokum bolatın boldu. Kalaysınlar. Jaqsı. Özüñiz kalay. Sendir Taldıorğan şıqınlar mı şöresinler mi? Joq, biz Taldıorğandan kele jatırmız. Oy. Al qazaq ädebiyatının qalı kalay. Qazaq ädebiyatının qalı da jaman dep ayta almaymız. Qalay endi bir awız söz bu qazaq ädebiyatının qalı müşkül dep ayta salam ol üçin. Мен Пәленбай жазушы бар 700-800 соның бар шығармасын оқып барып айтпасаң қалай айтасың? Мүмкін көзге көрінбей жатқан, біз елемей жатқан шығармалар бар шығар. Оқымаған шығармалар бар шығар. Қазір Құдайға шүкір романдар шығып атыр. Тегін жазып атыр жазушыларыңыз. 750 жазушы бар дейді, соның қаншасын білетіндерімді білмеймін. Бірақ жазатын адам жазып жатыр. Жазбайтын адам бұрыннан да солай жазбаушы еді ғой. Енді қазақ әдебиеті қазір шындап айтатын болсам, мен енді мақтаныш ретінде айтпай-ақ айтты деп ойламасын. Әлем әдебиетін бір жақсы бір адамдай жақсы білемін. Иә. Барып та жүрмін, көріп те жүрмін. Кітап мәселесімен де айналысып жатырмын. Кітапханаларда боламын Англияда. Кітапхана деген ол үлкен бір мемлекет ішіндегі мемлекет. Ең арсық отырасы сәкісіне шейін кітаптың формасында салынған. Онда қаптап кітап оқып отырған адамдарды көрдім, жастарды. Кітап оқудан әлі ешкім әлі безінген жоқ. Ол Батыс Европаның ең дамыған мемлекеттерінің бірі ғой, сондықтан олар алғашқы кезде осындай кітаптан басын көтеріп алған кездерде болған. Енді оның бәрі... Кофеңіз келді? Оның бәрі... Umutla bastattığın onlar kağız kitapka kaytadan boyura bastadı. Kağız kitapsız adamzat dammaytın men jaqsı bilemin. Buna karap turuzlar. Keşe Resiyedin bir jazuşu roman jazıp bitiripti. Kompüterge. Süydüm kompüteri buzılıp kaptı dağın alge 300-400 bettik romanı soba joğalıp ketti. Bu kalay. Al mene. Қағаз басы жазылса ғой, ол қалатын еді, иә. Мына Гильгамеш сияқты міне. Біздің заманымызда 28 мың жыл бұрын, ғасыр бұрын жазылған кітап, сол жазылғанның арқасында балшықпен жазылған поэма, соның арқасында үзінді-үзінділер Всемирный потоптан кейін бізге жетті, сол Гильгамеш бүгін сол балшық жазудан оқып жатырмыз. Егер де сол заманда осында компьютерге жазылатын болса, қазір жоқ болатын еді, иә? Жоқ болып кетеді ғой ол. Ауа ұшып кетеді ғой. Біз сондықтан жазба деп. Мен таңғалатынмын. Баяғыда Совет үкіметінің кезінде кейде келмеске кеткен Совет үкіметіне жамандаймыз, мен сағынамын. Өйткені онда әділдік болды. Министрді қоятын болса, сол салада ол не істеді? Қандай шаруашылық көгертті? Сөгісі бар ма? Әйелін тастамаған ба? Моральдық жағынан бұзылмаған ба? Сөйтіп сөйтіп барып өсіретін. Қазір көшеде ұстап әкім министр қоятын, ол адам баласымен сөйлесе білмейді. Тек ақша санаудың ғана шеберлері. Қазір біздің жаңа рухани құндылығымыз материалдық құндылыққа ауысып кетті ма? Егер де оларға бір мақаламды жазып едім, оның қатшы қызы кіріп, сізді Мұхтар Әуезовпен Абай Құнанбаев күтіп отыр, сонан кейін бір мына аудандық банкінің бастығы күтіп отырса, қайсысын бірінші қабылдайды? Банкирді қабылдайды. Мен осындай заманға да жеттік. Олар Әуезовті білмейді, білсе де оқымаған, оқымаса да... Оқыса да түсінбейді. Оқыса да атын есті болса, олардың аттарын көші арқылы, памятниктер арқылы бітетін шығар. Ал бірде-бірі ол Абай романын оқыды, демесе Абайдың қара сөздерін оқып өсті деп айта алмаймын. Сондықтан да оларға бәрібір Абай Құнанбаев және Мұхтар Әуезов деген фамилия ни о чем. Не говорит, олар үшін үлкен бір тұлға ретінде олар мойындай қоймайды. Міне әдебиетіміз кейде осындай дәрежеге жетіп қалды. Біздің қоғамменен, билікпенен
өнер әдебиеттің қайраткерлерінің арасы қазір мүлде алшақтап кетті. Алшақ оған қолдау да қазір ойдағыдай болмай жатыр. Қағаз жүзінде бар. Енді Жазушылар одағының жағдайын жақсартамыз дегенде Жазушылар одағының ғимаратын жөндеумен бітпейді ол. Иә. Ғимаратты жөндедік деп бірден айта салады. Немесе театр салдық дейді. Жоқ, олмен ол мәдениетті қолдау емес, театр салу мемлекеттің міндеті. Аурухана салу, мектеп салу, театр салу мемлекеттің тікелей міндеті ол. Оны бізге міндет қылмауға тиіс олар. Олардың тікелей өзінің іс жоспары. Ал ол мәдениетті көтеру болып табылмайды. Мәдениетті көтеру деген адамның, қоғамның мүшелерінің санасын мәдени дәрежеге жеткізу. Ол үшін не керек? Кешегі жолдауда оқып отсам, Тоқай бір жақсы Ахмет Байтұрсыновтың сөзін мысалға келтіріпті. Білімді болу үшін не керек? Білімді болу үшін оқу керек. Мемлекет күшті болу үшін не керек? Ол мемлекет кәсіппен айналысу керек. Мемлекет мықты болу үшін не істеу керек дегенде адамдардың бірлігі керек. Керек те керек, осы керек, осы үш керекті біз дамытатын болсақ, қолға алатын болсақ, онда біздің қоғамымыз кәдімгі дамыған мемлекеттердің қатарына сөзсіз қосылады. Біз патриотизмді айта бергенмен патриот болмайды ешкім. Патриот болу үшін, отанды сүю үшін сол отаның кішкентай балаға, нәрестеден бастап, ер жеткенше не істеді, қандай қамқорлық жасады. Міне осыдан, осы тұрғыдан келу керек. Сонда жастарға мемлекет қамқорлық жасау керек, иә? Міндетті түрде, кішкентай кезінде мемлекеттің қамқорлығында болу керек. Қазіргі кездегі жас жазушылардың жағдайы қалай? Жалпы классик жазушылар бар ма? Жастарды жалпы бақылайсыз ба? Жоқ, жастарды мен басқаларды білмеймін, мен жастарды үзбей оқып отырған адаммын. Жақында ғана бір кітаптарын алып оқып көрдім. Сәл-сәл үмітімді үзе бастап едім, үмітім қайтадан жалғасты. Олар ең бастысы тілді, өмірді, адам мінезін жақсы жасай алады екен. Нағыз сөзбен сөресе ала білетін жастар келе жатыр екен. Кімдерді атар едіңіз жастардың арасынан? Мынау Асқар, Алтай деген жігіттер бар. Сонан кейін тағы бір жап жас жігіт бар. Так, Мейіржан деген жылқышы. Жылқышы, иә. Вот соның әңгімелері, сондай өзі 9-шы класта жүргенде маған әңгімелерін әкеп оқытқан. Содан бері қарай қадағалаймын, жақында кәріс тілін аударылды шығармасы. Керемет. Иә. Міне осындай презентациясын, тұсаукесерін жасады кітапханаға келіп, біздің орталық кітапханаға. Сонан кейін мына Нұрғали Ораз деген жігітіміз бар. Кеше ғана соның бір кітабын оқып шықтым, өзім риза болдым. Ауылдың суреті, елдің суреті, адамдардың мінезі, сиырының мөңірегеніне шейін, сиырлардың есегінің ақырғанына шейін, водовоздың соңынан жүгіріп баратқан шөл даладағы отырған малшының ауылы ғой. Соның соңынан жүгіріп баратқан шуылдап баратқан қара борбай балалардың әрқайсысының мінездерін сондай жақсы салып берген, әрбір жұмыстан, әрбір қурай, әрбір құлқайыр, әрбір сасыр, міне осылардың бәрін жақсы суреттеген сондай өзім ауылға барып келгендей болдым тура. Аға, енді сіздің шығармаларыңызды оқып отырсақ, иә, мысалы Қарғында алайық, Әпкені алайық, иә, бәрінің прототипі өмірде бар. Сіз оны әрдайым айтып жүресіз, оның прототипі бар деп ше. Қазіргі шығармаларда сондай прототип бар ма? Себебі менің ойымша, прототип деген ол бір шығармаға жан беретін, шығарманы бір тірілтетін нәрсе ғой. Ол енді болады ғой, шығарманы жазған адамда егер де үлкен-үлкен шығармалар кіріскенде міндетті түрде прототип болады. Өйткені кез келген шығарманы тіпті классикалық шығармалардан алғанда да, тіпті Абай романында Абайдың бейнесі де оның прототипі болды. Құнанбайдың бейнесінде де прототип болды. Сол Әпкенің бейнесі, Әпкен жазғанда да көптеген елдің ішінде прототиптер болып жатты. Жалғыз бір менің әпкемнің ғана басын өткен жоқ. Сол кездегі елдің басынан өтіп атқан оқиға. Және қазақы салт, қазақы мінезі, болмыс, құрып. Шешесі қайтыс болса, үлкен қыз міндетті түрде анасының рөлін атқарады. Міне осындай
Kızlar tolıp zat. Elim güçlüyüm var ekin. Ötkün yol bir kabarga kastırdı. Sütçüm əpkeler əli bar ekin. Soğuk kubandım. Közüme jas geldi. Enelerinin bərin jetildirgen. Oğun da tastağın bayoğuz. Tura menin əpkem siyaqtı ekin. Yendige bəri üylenip ketkende üyüne varsa kelinleri jaktırmaydı ekin. Bu da melodrama и трагедия. Трагедия. Енді далада қалдан әпке. Бірақ оған өкінбеймін дейді. Ең басты міндетім үшеуін үй қылдым. Жеткіздім. Үшеуін үйлендірдім. Мен сондай мақсат қойғанмын о баста. Енді мен несіне өкінемін. А бірақ ішкі дүниесі бар шығар енді. Әттең ай деген. Соны бұл қазаққа ғана тән оқиға деймін де, қазаққа ғана тән мінез. Менталитет. Соны кейінде әпкен жазған. Кез келген журналист болсын, кез келген жаңа сұхбаттасушы адам болсын, жазушыларға келгенде жазушылыққа қалай келдіңіз деген сауал қояды. Бірақ мен ол сауалды сізге қойғым келмейді. Себебі сіздің ана өмірге келген күніңізден бастап, сіздің бір ол маңдайыңызға жазылған тағдыр сияқты көрінеді. Мысалы, сіздің екі туған күніңіз бар, екі есіміңіз бар деген сияқты, иә? Оның өзін мысалы көп адам бір білсе, екі өміріңіз бар. Туған күні, иә. Сол туралы айтсақ. Екі есім. Енді оның бәрін мен ойлап тапқан жоқ, өмірдің өзінің шындығы ғой. Менің әке-шешем сырдың ар жағында Байырғым деген жер бар, Балтакөл деген жер бар. Оғыздық жылыш тоғай, қырғауылдар тауықпан бірге жайылып жүретін кез есіктің алдында. Құсмылтығы деген жоқ, қырып, атып тастау деген жоқ. Шошқаларда жүретін қорсылдатып, қауынды сонда егет, мен ағайындарым кейіннен бардым ғой. Сонда қауынды тамырман қопарып жатады, біз шайланысып жатамыз, түсіп қорқамыз шошқадан. Сөйтіп сондай заман еді қалың жыныш тоғай. Сол жақта өмір сүріп отырған кезінде 41-ші жылдары қалқос сақпоздар белсенді түрде ұйымдастырыла бастап, осы Сайрам ауданы, бұрын ол Арыс ауданына қараған, сол қазіргі Сайрам ауданының өзі. Сол жерде Ленин жол деген қалқозға әкемді көшіріп алып келген. Ал әкем Исабек әкесінен ерте айырылған, 31-ші жылы әкесі Алдаберген қайтыс болып кеткен, содан кейін Алдаберген өзі бес ағайынды. Сол Мәулен деген ең кіші інілері бар. Сырдың ар жағында ол үлкен кісі, үлкен ғалым молда. Бүгінгі тілмен айтқанда жоғары білімі бар. Қазіргідей сәлделері шаңырақтай ғана молдалар емес, тек бат оқып қана кете беретін. Содан кейін Бұқардағы жоғары духовный мектепті бітірген, медресені бітірген. Көкілеташ медресін атақты. Содан кейін екі жыл Чорный магияны бітірген адам. Ондай жоғары білім алғандарға Чорный магияны міндетті түрде үйретеді екен. Чорный магия? Оны сиқыр жасайды ғой, қарасын теріс айналдырады деген. Иә, иә, иә. Ол кісі ол заманда оны бір ақ рет өмірінде пайдаланыпты. Ол жалпы оны үйрете отырып өздерінің мұғалімдері айтады екен, бұны өмірде пайдаланбаңдар. Пайдалансаңдар екі жалғанда да қиындық көресіңдер. О дүниеге барғанда да, бұл дүниеде де қиын, денсаулығына да зиян дейді екен. Соған қарамастан ол кісі мына конфискация жаппай басталған кезінде ауылдан тігерге тұяқ қоймаған кезінде Мәулен атама келді. Сен мыналар тоқтататын бір оқуың бар деп естиміз, оқуыңды бітіре аласың, соны істей аласың ба деп. Ойбай, оны мен қалай тоқтатамын? Соны бірден кесін жасасайшы. Міне сөйтіп ертең тағы да үш атты кісі келіп, бұлар ең соңғы адал малдарын бір тоқты ма, бір шіміш па, соны бар қораға үйіріп қойған екен, енді ештеңелер жоқ. Енді мынадан айрылсақ не болды айналайын ау? Аштан өлеміз. Аштан өлеміз ғой. Және ол кезде ана Куйбышевтің шығарған бұйрығы бар. Қазақстанда бар қырғыздарға бәріне ашаршылық өздері қолдан жасады ғой конфискацияның бәрін. Сонда оларға балық аулауға аң аулауға запрет жасаған ғой. Демек өл деген сөз ғой енді. Мына даланы тазалау керек. Содан кейін барып атамыз кірісіпті. Жарайды келсін деп. Өмірімді бір рет пайдаланайын. Халық дегенде Құдайды екі бір аты ғой. Деп үш атты келіп
малдарды санай баштаган кезде ана кыши үйгө кирип алып окутту го. Не окуган билмейбиз. Сол кезде барып, оо бир чарт сагаттай окуйт экен. Дем алмай окуйт экен, тунчугуп калат экен го өзү. Сен дем алсаң, онда сенин сыйкырың жүрмөйт экен. Сондай бир. Сол бир кезде үшөө үш аттан минип алып тура качкан го. Солай кайтып булабылга жоламай кеткен. Сонан кийин сурапты койпумай, ана бәлелерден кутулдук кой, Мәулена, сен не истедиң? Деген. И окудум, амал жок. Өзүмдү казыр калжырап отурум, калжырап калат экен окугандан кийин. Калжырап отурум. Кайттым алар, кайтты. Э, бопту энди шер дем алып жаткан экен. Сүйтсе, үшөөнүн үзөңгүлөрүн басын тегизип, дәүдө кара айдахарда кеп койтту го. Солар соңуна үшөөнү Шүүүдү атка мине салып тура качканда үшөөнү үч айда кар койгон го. Үйүнө чейин койгон. Сол бирөө үйүнө барып жүрөгү жарылып кайтып кеткен, бирөө кекеш болуп калган. Аңыз сыяктуу. Түшүнүп билмейм. Содон кийин барып үйүнө барып отура капты дагы. Анау бирөө куртундар ойбой айда кар тур эсиктин алдына, айда кар тур деп. Эй, кайда айда кар? Тур кой анау дөө кара айда кар эсикте караул болуп. Өзүнө анаган көрүнөт экен деген башка көрүнбөйдү. Сондай бир ирет гана сондай жасаган молда болгон. Сол киши Исабекти колуна алып келип тапшырып кеткен экен алдай берген. Сүйөгү меники, эти сеники, осуну өзүң тарбиялап, өзүң үйлөндү, өзүң бир балаң болсун деп. Сонун Исабек сонун үйдө жатып үйлөнөдү. Так, төрт бала туады күмүшкүл анамыз. Сонун мен эки кабат кезимде әкем сол Лен жол калкасына көчүп келген го. Көшіп келгеніне ан жақта отырған Мәулен атам бүкіл біздің ағайын туыстарымыздың бәрін атын кітаптан қойған ғой. Құраннан қойған. Осы кезде айтыпты анау Исабек үйінде келіннің босанатын кезі болып қалды, ұл туады депті. Білген е? Маған айтқан мен іштемін ғой. Босанатын кезі болып қалды, біреуің барып қайтыңдар. Мен бұл жолы о баланың атын кітаптан қоймайын. Өйткені Дулат деген үлкен елдің ішіне барып туды. Атын Дулат қойсын депті. Анау сырдың ар жағынан аттылар жетем дегенше бірнеше күн өтіп кеткен. Келсе менің атым Нысанбай қойып, шай ішіп қойыпты уже. Азан шақырып қойыпсыз ба? Иә, азан шақырып. Содан кейін ойбай Мәулен атам осылай дегеннен кейін деп айтты дегеннен кейін ол кісінің сөзін жерге тастамайды. Қайтадан азан шақырып, қайтадан Дулат деп ат қойған. Екі атым бар дейтінім сол. Екі туған күніңіз бар деген сөйледі. Екі туған күні мен шешем аурушаң болды дағын, әкем соғысқа кетіп қалды ғой, мен орап отырған кезімде. Қарашы енді. Танымайтын жерге көшіп келді. Бес бала менен әйелі қалды. Қандай қайғы, соғысқа кетіп бара жатыр. Шетте балалар. Иә, ол соғысқа кетіп бара жатқанның қорқынышы бір басқа. Енді мына байқұстың аяушылығы қандай? Бес баласы менен әйелі танымайтын жерде қалды. Не отыратын там жоқ, не жұмыс жоқ. Сон сөйтіп қайғырып кетті ғой енді. Содан мен шешем аурушаң болып, емшегенбей өскен екенмін. Тура шешемнің осы төсіне жара шыққан ба, сол қиындық кезде дәрігерге қаралмайтын кез ғой өзі. Сөйтіп ембей өскен екенмін дағын. Сол тек қана шешем бетін ғана ұстап жатады екенмін суық жерін. Кейіннен анам қайтыс болғаннан кейін ана Күләйна деген әпкемнің қасында жатқанымда бетін ұстап жатамын ғой бүйтіп. Сол кезде қарасам мен қолым су болып кетті, қарасам жылап жатыр екен. Сонда ол кезде неше жастасыз? Сол 6-7 ма сонда. Ойбой мынау әлі шешесін сағынады екен ғой. Бетімді ұстап жатқанда жаным ай деп жылағаны, сонда көзінен аққан жасқа менің қолым су болғаны ғой. Кейіннен сол сездім. 6 жаста болсаңыз да сондай. Ой, 6 жасымда мен кітап оқыдым ғой. Ағаларымның кітаптарындағы мына Абайдың өлеңдерін бәрін жаттап алатын. Оларда ол кезде оқулық жоқ қой. Бір ғана адамда оқулық бар, соны кезек-кезек оқып шығу керек, таңертең жаттап көрек. Қыстыгын өлеңін отыра қалып шамның жарығымен бір адам дауыстап оқиды, бәрі жаттайды. Жаттап үлгермесін алып кетеді, өйткені ана жақтан басқа адам күтіп отыр.
Sonunda kıstegin ölümdü mü çatı balat mı sonlarga? Oy onda dola çatı balat biz mi son kıstegin ölümdü ortasında oturup okup verim sonra sonlar çatı balat. Sonra jırlar kum okumuştuk koy bizler kum tıngdamıştuk. Sonra ne akşam şey mağrur olup bir günü men de katta ağırgan ekem. Şimdi 4 bala, 5-ci bala kimge gerek? Ölüp kalsam da onlar köp kaygıra koymaydı. Sonra bir günü katta ağırıp, sonra şeşem körşü kemperler var, şağırsa, oy oy, balam ölüp kaptı koy dep de. Sonra koridorga ağız uyga çıkartıp tastam koy, dälizge. Taartin jerleymiz dep. Sonra taartin uju. Kerliği dayındala bastaydı. Kürük ketpenlerini alıp bir olup kırdık basında kabırga getirdi. Mola kazanmıştı. Niye? Körşü kemper gelip de. Köyde kumuskalı alacaktı. Adamlar gelip dur. Ana balanı bir yeri görü görü yıkın koy dep de. Şimdi özüm barmaya koyayım. Özüm çıkar bir ise saç dep de. Kuyruğu korkan koy bayağısın. Sonraki ana kemper gelip bir de körüp kalayım degen çıkar. Kiz korup tıstan koy, son kızı koridorda şeylikin tübünü muzga atıp jatkan görünedi. Aytularına karanda. Son kızın biyetini aşıp karasa, ben ölüdüm oranına ırcayıp biyetine karıp külp bir nakal. Ana kembi oybay deyip biyetim şana koyup. Sonra da ki kumusu şişime koyup, balan tırı jatır koy deyip. Nakal deyip, kuday yav deyip, jıgırıp barıp, kötürüp alıp. Şu kızda var şeşim yebil de bulup jılağan eken. Mine ek ömürüm bar dep aytat. Jalpı osunday buyurgan tağdır koy bul endi. Osunday ömürdi bastan ötküzü ya. Odan keyin jaña soğustan qaytpagan akege degen sağınış, ananın jañağı aldilegen besik besik jırın aytkan ünü. Bunun barlığı sizdin bir osu jazuşılıkka kelüdegi alğaşkı bir baspaldak sıyaqtı görünet. Mindetti türdü. Міндетті түрде. Горки айтқан ғой. Балалық шағы ауыр болмаған адамнан мықты жазушы шықпайды деп. Көкейдің өзі солай өтті ғой. Ана күн Елен Әлімжановты соны келтіріп те ана басты. Сол сөзді бәріміз туралы айтып бірінші курста жүргенімізді, әңгіме қалай жазғанымызды. Солардың бәрі маған кейіннен қарап тұрсам ол көркем шығарманың базасы болып тұр ғой. Қоржыны қазаны. Ірге тасы, иә? Ірге соның. Мен осы уаққа шейін, егер де ауылды суреттесем, табиғатты суреттесем, адамдардың мінезін бергім келетінбесе, сол қазаннан кертіп аламын. Аға, енді өмірлік ұстанымыңызды білгім келеді. Адам бәріне көне білу керек екен, төзе білу керек екен, және соның бәрі сенің адамдық қасиетіңді қалыптастыратын, дамытатын, ары қарай үлкен ойдың биігіне жетелейтін өмірдің қиындықтары болады екен. Солардың бәріне философиялық тұрғыдан қарай білу керек екен. Ашынатын кезің болады әрине. Орнынан атып тұрған кезің де болады, мынау не деп отыр деп. Содан кейін өзің есейгеннен кейін өзіңнің халқыңның өмірімен кәдімгі қарынға жабысқан талақ сияқты, немесе екі бүйрек сияқты, біреуі мемлекет, біреуі сен, осы сияқты қатар өмір сүре алатын жағдайың бар ма, жоқ па? Так, біздің мемлекетіміз қандай курс алып бара жатыр? Біздің басшыларымыз нендей нәрселерді қолға алып жатыр? Нендей нәрсені ұмыт қалып жатыр? Қолға алатын нәрсені алмай, қолға алмайтын гендерлік саясатты неге қолға алып жатыр? Неге демографиялық саясатты неге қолға алмайды? Тілді неге қолға алмайды? Мәдениетті неге қолға алмайды? Қазақстанның табысы көп, бәрі сатылып кетті. Ешқандай завод, фабрика қалмады. Сатылмаған нәрсе қалмады. Осының бәрін кім билеп жатыр? Халыққа сонда неге іштеңке жетпей жатыр? Аспаннан киіз жауса да байқұсқа ұлтарақ тимейді дегендей, біздің адамдарға неге ұлтарақ тимей жатыр? Осының бәрі ішінде қабат болып қайнап жатыр. Қайнап жатыр Көкшетауда қатпар-қатпар тастарындай. Осыларды айтып та қалып жатамыз. Кейде ұнатпай да қалып жатады.
Sonra ki, o bir barar yer basar tağın yok, osu memleketin ayasında ömür sürüğü tora geled, ol senin memleketin. Jaman ma, jaksı ma. Ötkün yol bir Kazak Ajabetine interviyum çıkkanda Muhtar Mağauyum'a da erenş bildirgen. Akseliu'a da erenş bildirgen, sen nege ölüp kaldın? Ölüm oğay inalayın, kazı dalağa şıkamda atış versem, nemse krişadan şekip tüsem, öle salam. Bizge tır adam gerek, Akseliu siyahtı adamların sözü gerek et bizge. Ona kalka. Muhtar senin sözün gerek et, sen kalım adam edin. Sen nege ökbülük bettin? Ne üçün? Barlık sıylıkta o şerden aldın. Barlık jahsızlıkta osu memleketten gördün. Jolda jurnalı 20 yıl basıqardın. Kanday sıylıkma bärin tügel aldın. En nege tompayıp ketip kaldın. Sen siyahtı adamların osunda ötkür sözü gereket. Onsız da bizim kazı koğamızda ötkür sınayt adın, koğamdı sınğal adın adamlar azayıp barı jatır. Koğamdı sınğal o degen ol bir ödün jağasından ıstıp alıp lahtırıp tastau emes. Koğamdık sananı ösürü jağı Ahmet Baytursunov aytkan. Bayağı kimde Saltykov, Şedrindir, Gogoldir, Çekhovtar aytkan. Solar sol sananı ösürdü kalkının. Сөйтіп әдебиет арқылы сіңірді Толстой бәрі. Енді келіп, бәріміз ірі тарап-тарап кететін болсақ, не болсаң ол болыңдар деп. Ол болмайды. Ол әділдік емес. Ол халыққа жанашырлық емес. Сондықтан ұстаным әрқашанда мемлекетіңнің мұңын айта білу, өзіңнің мұңын айта білу, мемлекетіңнің кейбір ойға алмай жатқан нәрселерін ойға салу. Мен осыдан келіп кешек жолдау шықты ғой. Soğan da baylanıştı oylarımda, kedi bildirim oturum bilet. Yendi kança degenmenin negizgi ustanım adam gerçilik bolsa da ädildik üçün küresip jatırmız. Al yendi sol memlekettin özünün ösü jolunun kursutu biletinde sende sana biygini jetin kereken tulga bolun görük. Kezgilin adam oymayanı ketsin, ona kursun. Ол мемлекеттің жанашушылық емес, ол қайта рухани топастық деп есептеймін. Сондықтан айта білім керек. Өткір сынының өзін мақтамын бауыздағандай деп айта білу керек. Это ол сананың сөйлеген жаушылықтың, парасаттың, саясаттың мәдениеттілігі. Бізде саясаттың мәдениеттілігі өте құлдырап кетті. Кеңес үкіметінің кезінде әдебиетке қандай қамқорлық болды айналайын? Біз тіпті атқа кетіп бас тартатынбыз. Бес жерде біздің шығармашылық үйіміз болды. Ялтада, Пицундада, Ригада, Переделкинада, Рузада. Осының бәріне путевка бір айға тегін, қалтаңа карманный расходқа ақша салады. Төрт мезгіл тамақ. Жеке бөлме, машинка, копировальный бумага оғыздандай. Мұны содан бәріміз жазу жазатымыз. Семинар драматургов, семинар поэзии. Мұны осылардың бәрі өтіп жатқанда адамның өсуіне көп әсер ететін. Өйткені басқаларды көресің. Иә, көре-көре көсем боласың. Көсем боласың. Солардың оларға ол жерге тек қана сен сияқты адам емес, сенен де үлкен жазушылар барады. Так, мен Граниндер барып тұрды баяғыда. Так, Александр Гельманмен тамақ ішіп отырдық міне. Гельман совет драматургиясының классигі. Бірде бір театр жоқ оны қоймай жатқан. Мына еңбекте де қолмен істейтін бір ақ нәрсе бар. Ол әдебиет, ол шығарма. Жазу. Мен түнімен отырамдағын бір сөйлем жаза алмай тұрып кетемін. Ал сендер жазасыңдар, өткен сендердің алды машинка. Сен уже механизмге бағынасың, механикаға. Аударуын керек, копировальный бумага қағаз салуын керек, содан кейін әріптер тасымалдауын керек. Сенің где-то бір 15-20% ойыңның мышлениең техникаға кетіп қалады. Ал мен отырамдаған, менің алдымда қазақ тілі өте бай, бір сөздің 5-6 синоним болады. Сәуле, нұр, шапақ. Мен осылардың қайсысы дәл осы жерге сәйкес келеді. Сендер оны таңдамай отырасыңдар. Свет дейсінде жібересіңдер. Ал мен үй таңдай алмаймын. Өйткені ана кейіпкердің мінез құлқына, немесе шығарманың сол жердегі настроениесіне нұр деген сөз келмейді. Мәселен, шапақ деп айтсаң, ол адам жанының бір мәміржай болып келе жатқан жағы. Мұны осындай сендер өйтіп таңдамайсыңдар. Соны кейінде сендер мына орыс әдебиетінде сол кезде публицистика басым болып бара жатты ғой. Вот поэтому русский литература уже
порт начинает портить художественную прозу. Потому что туда вмешивается публицизм. Публицизм араласқан жерде таза әдебиет ысырылып қалады. Жақсы аға, түсінікті. Енді өмірде өкінішіңіз бар ма? Өмірдің бәрі өкініш. Өйткені тындырған ісіңнен көрі тындырмаған ісің көп. Кейбіреулердің осы жауап беріп жатқанда өзім түсінбеймін. Өмірге қайта туылсаңыз не істер едіңіз дегенде, дәл өстіп қайтадан жауышы болар едім. Өтірік осының бәрі. Өтірік па? Өтірік. Мен ал сіз өмірге қайта оқуға түсе алмай қалдым, әйтпесе инженер болып кететін едім. Ташкентте оқуға түсе алмай қалдым. Ташкентский ирригационный институт болды. Ағам соған түс деп қоймады ғой, кейін директор боласың деп. Мүмкін инженер болып жүріп, жаушы болсам, маған пайдалы болар еді. Шехтің дәрігер болып жүріп, жаушы болғаны қандай пайдалы болды? Қандай пайдалы болды, иә? Ал егер де Толстойдың офицер болып жүріп, болғаны қандай жақсы болды, Войнаны мерді жазды. Мен осындай өмірдің басқа саласында жүріп, әдебиет келген адамда міндетті түрде жаңалықтар болады. Кімнің Булғақовтың өзі дәрігер. Осындай өкініш деген өмірдегі өкініштен тұрады. Және енді 70-тен асқаннан кейін өкінішің ұдая береді. Қайтадан өміріңді бастауға тура келеді. Өйткені жаңағы жіберіп алған нәрселердің бәрін орын толтыру үшін. Қарап тұрсам, көп өміріміз босқа өтіп кетіпті. Ойын сауыққа, қызық қууға. Сөйтіп уақытымыз кетіп қалды, оны жасыратын жоқ. Жұрттар осы жаушылар мен ақындардан сұраса, осы әйеліңіз бірінші махаббатыңыз ба десе, көзімді ашып көргенім, аузымды ашып жүргенім осы әйелім дейді. Өтірік. Мен айтамын, интервьюімді айтамын, әйелім қасымда тұрады. А неге мен бір ақ қызды, бір ақ әйелді өмір бақи жақсы көріп отыруым керек? Оған менің оны ажырасып тастамай кеткенім себебі, мен отбасым бұзғым келмейді. Немесе өзімнің бір сәттік, немесе екі сәттік қызықшылығым үшін балаларым жетім қалдырғым келмейді. Егіз қызым Райман Шолпан, мен кетіп басқа қыздың қызығына түсіп кетсем, ана екеуі жетім болып өссе, қандай жолға түсіп кетеді олар? Қандай жолға түседі? Мен осында ойлай білу керек. Соны кейін барып, самопожертвование емес қой, ол шаңырақ. Ол отбасы. Оны бұзған адамды мен кешіре алмаймын. Баласын жетім тастап кеткен адамдарды, әкелерді иттің етінен жек көремін. Кейде мен шығармамнан гөрі балаларымның тағдырын көбірек ойладым. Енді бір сұрақ қойсам, соңғы сұрақ болсын. Сұхбатыңыздың, өзіңіздің жүрек сөзіңізді, арманыңызды тыңдағым келеді. Арман? Ой-ой, арман деген. Мен айтар едім. Әсіресе 70-тен асқаннан кейін арман ұлғая береді екен. Қартайдық, қай ойладық, ұлғайды арман. Міне сол сияқты өмірдің бәрінің ашысы тұшысы, ашы садағы да, тұшы садағы да, тәтті садағы да, сол бәрі сенің кеудіңнің арқылы өтеді екен деп ойлаймын. Эрих Мария Ремарктың «Тени в раю» дегені бар. Сол сияқты бір роман жазып кетсем ау деген ойым бар. Әумин аға, сол арманыңызға жетіңіз, себебі сіздің әрбір шығармаңыз ол қазақ әдебиетінің қоржынындағы бір алтын қазына деп білеміз. Сондықтан жазарыңыз көбейсін. Бүгін бізге сұхбатқа келіскеніңізге, уақытыңызды бөліскеніңізге алғыс айтамыз. Аман жүріңіз әрдайым. Аман сау болыңдар. Сонау ол жерден қанша жер басып келіңдер, сендерді аман есен жүріңдер, бәрінде көріңдер, төзіңдер, бір жақсылық болатынын сезіңдер. Әумин, рахмет аға. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламада қайта қауышам, амандықта жүздесейік.
Дулат Исабеков, жазушы, драматург. 1942 жылы 20 желтоқсанда Оңтүстік Қазақстан облысы Арыс ауданы Ленин жолы ауылында дүниеге келген. 1966 жылы Әл-Фараби атындағы Қазақ мемлекеттік ұлттық университетін бітірген. 1967-68 жылдары Қазақстан Республикасы телевизия және радио хабарын тарату жөніндегі мемлекеттік комитетте аға редактор. 1968-70 жылдары Қазақ Совет энциклопедиясы бас редакциясында аға ғылыми редактор. 1970-76 жылдары Жұлдыз журналында бөлім меңгерушісі. 1976-80 жылдары Жалын баспасында редакция меңгерушісі. 1980-88 жылдары Қазақстан Республикасы мәдениет министрі репертуарлық редакциялық коллегиясының бас редакторы. 1988-97 жылдары аралығында Қазақ теледидарының бас редакторы, жазушы баспасының директоры, Қазақстан жазушылар одағының хатшысы. 1997 жылдан Қазақстан Республикасы мәдениеттану ғылыми зерттеу институтының директоры, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының иегері.